Қарапайым күн бір оймен басталды. Әр тағдырдың ішінде жасырын бір сабағы. Біреу күледі, біреу үнсіз жылайды. Бәрінің артында бір жасырын сырлары. Біреу жұмысқа асықты, біреу жұмыссыз деп тағы шықты. Біреу бастық, біреу бағынышты, біреу бай, біреу қарызға батты. Автобуста жүздер әр түрлі тағдыр. Біреу үмітпен, біреу қажыған өмір сыртынан бәрі бірдей көрінеді. Ішінде әркімнің бөлек әңгімесі. Сол әңгіме үнсіз көзге көрінбейді. Кейде адам күледі, бірақ іші сенбейді. Біреу бәрін іште сақтап үйренген, біреу ауыр күндерді жалғыз көтерген. Сондықтан біз жиі қате түсінеміз, сыртына қарап тереңіне үңілмейміз. Күлкі артында қанша ауыр сыр жатыр, бірақ соны сезуге уақыт бөлмейміз. Кейде кешігесің, кейде асығасың, бірақ бәрі өз уақытымен. Бұл өмір әділ емес сияқты, бірақ әр нәрсенің қайыры бар анық. Бүгін қиындық, ертең жеңілдік. Себепсіз ештеңе жоқ, бұл өмірлік шындық. Бұл кең дала тағдырлары ауыр халық, үнсіз күрес, іште жанып тұрған жарық. Жан ауырса да сынбайды жүрек, себебі үміт бар. Сол ұстап тұр демек. Біреу шетел кетті жақсы өмірде, бірақ жүрегі қалды туған жерде. Біреу ауылда қалды атта анамен, қалаға кетпей өз жолы таңдаумен. Біреу оқыды диплом қолында, бірақ жұмыс жоқ, жүр әлі жолында. Біреу оқымай-ақ кәсіп бастап кеткен, қазір сол адам өз орнын тапқан екен. Әркімнің жолы бөлек, бәрі бірдей емес. Еңбекте кейде бірден нәтиже бермес. Біреу тырысады, нәтиже кеш келеді, бірақ сол кешкен жеңіс тәтті сезіледі. Қателік жазалау емес, сабақ негізі. Әр құлау көтерілудің бір кезеңі. Біреу кетсе, бұл да өмірдің бір белгісі. Жаңаға орын ашу уақыттың өзгерісі. Бәрі уақытпен, бәрі себеппен. Кейде түсінбейсің, бірақ кейін білесің. Жаман күн жаман емес, ол да үйреткен. Сол күн сені шыңдайды, мықты еткен. Бұл жай мұң емес, өзіңді тану үшін. Өткенді саралап, шындықты табу үшін. Әр адамның жолы жеке жазылған кітап, салыстыру бос, әркімді бөлек сынақ. Біз не үшін өмірде тек шыдау үшін емес, иманды саққа дұрыс жолдан таймау керек. Қарапайым күн жай емес, ол мүмкіндік. Ұсақ адамдар барады үлкен шындық. Тоқтамай ешқашан баяу болса да жетесің. Өзіңді жолға алып бар, сонда ғана өзесің. Бәрі де мәнді, ештеңе емес бекер. Соны ұққан адам өз жолын табады. Қарапайым күн енді басқаша көрінеді.